Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-ның Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Украинаның президенті Владимир Зеленский, Россия президенті Владимир Путин мен Донбастағы әлдерді бір еріққа әкелі сорауларын қарау үшін сүйген ерді көріспеге разы екенін Интеграм Тимсеттегі баспасына білдіріп алған. Оның сөзіне көре, Украин яғын сөйлесулерді ер тұншыландырмайды. Оның манесі болмаға керек, конфликт болдырды тайдыру. Зеленский өз яғыннан, өздерін білдірген Донецк ем Луганск халқ республикаларының бәкілері мен жолығысын өткөрмегі сүймейді екен, ем оға оның керегі де йоқ. Россия ем Украина келекі басқаша жосты қарайдылар деп тоқтастыруын еткен. Өкімет басының баспа секретары Дмитрий Песков ашқыландыра таған кепте, Россия президенті Владимир Путин кәрлей таған процесслері қаты күнілер не зат екенлерін білмейділер. Май байрамларына официалық шаралары белгіленген жоқ. Путин әрдайым керек болған документлерін қарайды, ем оларға қол салады. Тезік сораулары бар болса, Йорық оны шешіп қояды. Оның құлығы тоқтаусыз процесс. Оның мұрады, елімізде бір Йорық тұтылып тұрсын, ем соны ман әр күн сайын қарлейді. Өкімет басы Владимир Путиннің указы бойынша 1 май күнінен алып 10 май күніде қосылып, қаты күнлері боладылар. Демек, тыншаю күнлері. Путин Роспотребқарау басы Анна Поповадың коронавирус пандемиясынан тура май байрамлары бөлінместігі шақыруын хош көріп алған. Солай болса, солай болсын деген ол. Ем біз солай етерміз. Емен указға қол саларман деп ашқыландыруын етіп алған. Поповадың айтуы бойынша, айырмыланған май байрамларынан себеп россияншылар ямағат көлікпен тез-тез пайдаланмаға боладылар. Демек, қаладан ем ауылдардан кетіп, қалаларға ем ауылдарға қайтып келулері. Оныма байланысы көплеген түрлі мәселелерде шығадылар. Айтпаға, алға саулық, неді бір затты мұту, яды қалдырып кету. Байрамларды үзілгісіз етуі эпидемиологиялық прогнозын тағы да бір еріқлы етеді. Ем ол бек әру, дейді ол. Әдемлер бір-бірімен көп қатынасу етпегені әлігі заманда бек керек. Язда құлықлар көп боладылар. Бүтінде дачаларда ем қала шетіндегі үйлері ем ерлері барлардың. 10 күн кім болса да бір ерде тұрмаға амалы болаяқ. Әне сол зат ақында мен өкімет басына білдіріп алдым, дейді Анна Попова. Сіз соңғы хабарларды тыңлайсыз. Дагыстан басының кесек заманға борышын толтырушының тура эфері болаяқ. 2021 елдің 28 апрель күнінде, демек бүгін, Дагыстан басының кесек заманға борышын толтырушы Сергей Меликовтың тура эфері болмаға қаралады. Оның ақында республика басы өзінің официалық Меликов деген Инстаграм аккаунтында білдіріп алған. Тура эфирдің рамкасында регион басы республикадың яшаушыларының сорауларына өзінің жауапларын қайтараяқ. Алды Дагыстан муниципалитетлері бойынша іші қыдыруының тамабы ақында да өзінің ойыма бөлісіп алаяқ. Дагыстан басының борышын кесек заманға толтырушы Сергей Меликов регион жерінде яңы коронавирус инфекциясына қарсы әрекет ету бойынша тездік штабының жиынын өткөргөн. Ем онда қаралған сұраулардың бірісі алдыда тұрған ұлы еңудің 76 жылдығына байланысты сұрауы да болған. Сергей Меликовтың айтуы бойынша ұлы еңудің 76 жылдығына бағыстанған шаралар қалаларда ем районларда ашық ауа әлдерінде өткөрмеге ой масағатын берген. Шаралар керек, бәрі ерде де соғыстық естеліктерге игі қарау салу керегін де ол айтпай болмаған. Егер ябық мекалаларда шаралар өтсөлер, Роспотребқарау бере таған маслағатларға толы кепті бойсыну етілмеге керек. Ем муниципалитет етекшілері бәрі затқа да яваплы болып қаладылар деп өзінің ойын ашқыландырып алған. Правительство председателінің орынбасары Абдулмусим Абдулмусимовты ендігісі яңы көмекшісі бар. Ол да Батыр Амиралиев болады. Оны беркіту ақында бұйрыққа қолын Дағыстан Республикасының премьер-министрі Абдулпатақ Амирханов салған. Амиралиев өткен ел министрдің орынбасары.
Дагыстан Республикасының энергетика министерствосының нефть комплекс управлениесінің начальник болып бертілінген болыпты екен. Власт 2021 елға бірлік өкіметтік сынауларының расписаниесін беркіткен. Сынаулардың асыл есігі 31 майдан алып, 2 июльге дейін, 1 география, адабиат, химия предметлеріне сынаулар болмаға қаралады деген тоқтастыруы бар. Айтпаға, 3 июн күн орыс тіл, 7 июн профильдік дәрежеде математика, 1 июн тарих, физика. Олардан соң, обществознание, биология, шет елдер тілі. Олардан соң қалғанлары да шеретте тұрадылар. Қосымша сынаулары 12-ші, 13-ші, 14-ші, 17-ші июн күндерінде болмаға деген тоқтастыру да бар. Біз соңғы хабарларды бердік.